телеарнасының көрермендері, қазір жұмбақ жер экспедициясының мүшелері осы күнге дейін табылған жәдігерлердің зертхана алды өңдеуден өткізеді. Бүгін жұмбақ жерліктер үшін экспедицияның соңғы күні. Екі топ арасындағы байқауды қорытындылайтын күн. Ұйқысыз түндер, дала хикаялары, шытырман оқиғалар жоба қатысушыларының ой-өрісін таным көкжиегін кеңейтті. Сондықтан бүгін қатысушылар археология заңдылықтары бойынша қазба орнынан табылған жәдігерлерді жуып, зертханалық зерттеуге дайындады. Бұл процесс барысында жас археологтар экспедицияда болған жайттарды таразылап, ой елегінен өткізді. Үлкен алғысымызды білдіреміз. Дәл осында жобаға тағы да шақырса қатысасың ба? Әрине қатысар едім. Өйткені бұл жердің табиғаты өте керемет. Және де археолог болам деушілерге үлкен бұл мүмкіндік болар еді. Сол себепті басқа да осындай жобалар болса, мен міндетті түрде қатысар едім. Осындай тағы да осындай табиғатты тамашалауға, осындай өмірмен танысуға, мені шақырса, мен әлбетте барар едім. Мен жобаға осындай тағы бір жоба болса қатысам, өйткені бұл жоба ерекше жоба. Осындай жобалар көп болған қалаймын. Бұл жоба маған осындай табиғатта өмір сүруді және де артық байланыс құралдарымен біз үйде көп отырамыз, олардан бір апта бойы құтылып, ешқандай пайдаланбай, миымызды тынықтырып, сөйтіп, өзіміз керемет әсер алдық. Бұл жоба, егер археолог болам дейтін адамдар болса, осындай археологиялық қазба барысында өздерін археолог, бір сәтке археолог сезініп көруге мүмкіндік береді. Сонысымен маған қатын айды. Археологиялық өмірдің бір бөлшегін мен таныстым. Көптеген ғалымдармен таныстым. Осы жоба маған осындай табиғатты көруге мүмкіндік берді. Себебі мен саяхаттаған жақсы көремін. Осы Қазақстан бойынша, Қазақстанда көптеген әдемі жерлер бар. Және де көптеген мәлімет алдым осы жерлер туралы. Қатысам осындай табиғатқа шығу мен үшін өте қызықты болды. Жоба саған не берді? Несімен есіңде қалады? Осы табиғатпен, балалармен, көрініспен болған оқылармен бізге айтқан ақыл білімімен. Жоба маған осындай табиғаттың өмірін телефон, теледидарсыз өмірді және де археологиялық жұмыстармен таныстырды. Өйткені бұл бағдарлама маған қатты ұнады. Өйткені бұл бағдарламада біз далада ойнауды археологтың ісін телефонсыз жүргенді үйрендік. Мен осындай жобаға шақырса, мен әрине қатысамын. Жоба саған не берді? Жоба маған танымал болуды, денсаулығын жақсаруын, табиғатты көруге, көп достар табу, және көпшілікпен жүру, теледидарсыз, смартфонсыз жүруді көп нәрсе маған жоба көп нәрсе берді маған. Осы жұмбақ жер жобасында көптеген қиындықтар болды. Ауа райы жағынан, жәндіктер жағынан, маса деген сияқты. Бірақ егер шақырса, міндетті түрде қатысар едім. Себебі бұл ерекше бір сезім береді, керемет естеліктер береді. Сондықтан да мен осындай жобаға шақырса, немесе өтсем, міндетті түрде қатысар едім. Жоба саған несімен пайдалы болды? Мен жаңа достар таптым, және де басқа адамдармен тез тіл тапса білдім. Қарқаралының керемет табиғатын көрдім. Маған бұл жоба осы қарқаралы табиғатын көруді берді, және де археологтардың өмірімен таныстырды. Көптеген өзіме мәліметтер алдым археолог туралы. Несімен пайдалы болды саған?
Бұл осы табиғаты өте тамаша болды, және де ұялы телефон дегендерді мүлдем ұстамадық. Жақсы мекеп? Иә, қатты ұнады маған. Археологиялық өмірмен таныстым, даладағы жабайы өмірмен таныстым. Далада жүріп, археологтармен мәлімет алдым, ғалымдарды көрдім. Есіңде қалған естелік? Есіңде қалған естелік? Ол жаңбырлы күн, қайта-қайта жаңбыр жауа берді, көлікке кіріп-шығып жүрдік. Мені жобада қалған естелік, ол... Мен біз тауда болғанда аға маған күлкілі сөйледі, сол беріңгесім. Сол кез маған қатынады. Менің ең есімде қалған сәтім талдыға келгендегі сәт. Несімен неге таңғалдың, не қызықтырды? Енді бірінші түсірілім жеріне келген соң. Кімді қатты сағындың? Папамды. Анам мен әкемді қатты сағындың. Әкем мен анамды. Әрине бірінші орында анамды. Анамды. Әні мен қарындасымды. Анамды. Мен әкемді. Ата-анамды және бауырларымды. Еден әні мен сіңірімді қатты сағындым. Жұмбақ жер 2 жобасы жарқын сәттермен есте қалары анық, оған табиғаттың тосын сыйы да өз үлесін қосты. Бір қуантарлығы қатысушылардың барлығы қайсар мінез танытып, бар қиындыққа шыдай білді. Яғни нағыз археолог мектебінің сынағынан топтың әрбір мүшесі сүрінбей өтті. Екі апта бойы қоныстарына айналған көркем Қарқаралыдағы жатақты қиып кету оңай болмады. Алат қонысы жас археологтардың жазғы экспедициясының ең қызық сәттеріне куә. Алатқа жинап атырмыз. Күн жел. Айналға кедергі жасап атыр. Қазір біраздан соң жолға шығамыз. Бұйырса алда. Елорда. Қарғаның.
құттықтаймыз. Сонымен құрметті ата-аналар, құрметті Жұмбақ жер экспедициясының мүшелері, міне бізде өзіміздің шешуші сәтке келіп жеттік. Қазір біз сіздердің осы уақытқа дейін жасаған жұмыстарыңызды қорытындылаймыз. Және де арнайы соған дайындалған сертификат, дипломдармен марапаттайтын боламыз. Демек, екі осы бағдарлама бойы берілген тапсырманың қорытындылары бойынша екі топ, кент тобы 80 ұпай, кент тобы қайсы? Неге шапалақ тамаймыз? Кент тобы 80 ұпай. Және Беғазы тобы 80 ұпай. Демек, бұл жерде тапсырмалардың бәрі екі топта, бір тапсырмаларда алға шығып отырса, екінші тапсырмаларда қалып отырды. Көбінесе бұл жерде тәртіп мәселесі болды. Бірақ соңғы нәтиже екі ұпай да тең екі топтың. Сіздерді құттықтаймыз. Біз тапсырма берілгендіктен кейін, ұпай саны қойылғандықтан кейін араларыңызға енді осындай жұмбақ жердің өзінің мөрі жаңағыдай белгіленген медалін қасыздерге табыстаймыз. Және де арнайы дипломымыз бар тағы да сертификаттан бөлек. Балапан телеарнасындағы археологиялық танымдық жұмбақ жер 2 реалити шоуының қатысушысы Қадырбай Нұралы Нұрханұлы ең өжет археолог номинациясымен марапатталады. Сосын, Нұралы, ең өжет, ең қайсар археолог. Міне, мынау сіздің дипломыңыз. Сайтыр. Қазір енді мынадай мойынға тағылатын медаліңіз бар. Суретке түсіретін адам бар ма? Суретке түсіріп алсаңыздар болады осы сәтте. Сонымен қоса, міне, мынадай біздің кітапшамыз бар. Қазақстанның тарихи мәдени мұралары зерттеу, сақтау және пайдалану. Кез келген мәселе, кез келген археологиялық ескерткіш ол заңмен қорғалады. Ал осы кітапта сол заңмен қандай заңдар бар, соның бәрі көрсетілген. Өзіміз жазып құрастырғанбыз. Үйіңе барған кезде асықпай оқып шығасың. Жақсы ма? Ал құтты болсын тағы да. Балапан телеарнасындағы археологиялық танымдық жұмбақ жер реалити шоуының қатысушысы Егенбай Толғанай ең еңбекқор археолог атағын иеленді. Ал Толғанай Толғанай, мынаңыз сіздің дипломыңыз және осыған сәйкесінше жұмбақ жер медалі. Ал қағазды суретке түсіреміз. Және Нұралыға бергенде сенде ескерткіштерді қорғаудың заңдық мәртебелерін біліп жүр. Жақсы ма? Суретке түсіретін ең өнерлі археолог атағымен марапаттаймыз. Мінекеңіз сіздің скрипкада керемет шебер ойнаушы. Мынау сіздің мынадай кішкентай сіңіз медаліңіз. Және енді өнермен қатар сол заңды да біліп жүру керек, иә? Сондықтан осыны ең келесі қатысушымыз, қатысушымыз Ерхан Елмұратұлы. Ерханға қандай атақ береміз? Ең жігерлі археолог деген атақты береміз. Сосын Ерхан, мынау сіздің алқаңыз, жаңа медаліңіз әдемі осындай. Бәрекелді. Маған алқаға қоясын. Ал мынау сәйкесінше кітап. Арасында кітапты оқып тұру керек. Құрылжы медалада. Мақсұт Ерасыл Бекұлы. Ең төзімді археолог. Ең төзімді. Осын. Мынау сіздің дипломыңыз. Әзірлік медальді мойныңызға. Бәрекелді. Ең төзімді археолог және Әулиеатаның қасиетті жерлері деген кітапшамыз бар. Перизат Бегалықызы. Сізді ортаға бола ма? Бола. Сізді ең байыпты археолог атағымен құттықтаймын. Рахмет. Мынау сіздің дипломыңыз. Я келіңіздер, әрине. Келерім. Оо, құтты болсын. Ең байыпты археолог. Ең ағыз медаль тағамыз. Бәрекелді. Ал мынау
біздің шығармашылық болды. Қолыңыз сиғызамыз қазір. Міне. Кафе. Ендігі кезекте Асқар Сәкенұлын ортаға шақырамыз. Асқар Сәкенұлы, сізді мына жаққа қараймыз. Ең зерек археолог атануыңызбен құттықтаймын. Рахмет. Мына сіздің сағат сәйкесінше дипломыңыз және мынандай әдемі сондай бір жұмбақ жеріңіз әлі бар. Мынаны былай қоямыз. Және осындай ескерткіштерге қатысты кітап үйіне барған кезде оқисың. Ал құтты болсын. Әбіл Қасым, Қасым Жомарт. Сізді мына жаққа қара. Сізді ең тапқыр археолог атағымен құттықтаймын. Мынау сіздің дипломыңыз. Е? Мынау кітабыңыз және медаліңіз. Ой, бүгін аспаннан медаль алған күн болды ғой. Шапалақ. Осындайлар шығып кеттім бе әлі? Қана мама қара. Ақбота Қамбарбек қызын ортаға шақырамыз. Ақбота Қамбарбек қызы, сізді ең пысық археолог атағымен құттықтаймын. Мынау сіздің саған дипломыңыз және қазір медаліңіз келді. Хоп. Ал мына кітап өзіміз Сарыарқа жерінде жүргендіктен осы Сарыарқаның мәдени мұрасын әрі қарай толықтап білу үшін іші арнайы суреттермен көмкерілген, безендірілген үйге барғаннан кейін оқып жүресің. Ақбота біздің қола тапқан адамдардың бірі. Алды. Әсел Абду Ахат қызы, сізді ортаға бола ма екен? Әсел Абду Ахат қызы, сізді ең мейірімді археолог атағымен құттықтаймын. Шынымен ең мейірімді археолог. Мынау сіздің дипломыңыз, медаліңіз. Және Әселдің тағы да бір ерекшелігі, ол осы қазбаның соңғы күнінде Ақботамен бірге қола бұйым тапқан еді. Соның есесіне осындай Сарыарқаның тарихи мәдени құндылықтары атты кітапты сізге табыстаймыз. Сарыарқаның жәдігерлерін әрі қарай зерттеуге өз үлесіңді тигізе бер. Мына жаққа қара. Сонымен Балапан телеарнасының көрермендері және біздің Жұмбақ жер экспедициясының қатысушылары, биылға біздің экспедициямыз аяқталды, бірақ біз сіздерге сау бол деп айтпаймыз. Не дейміз? Келесі! Екі топқа берілген археологиялық тапсырмалардың қорытындысы бойынша Беғазы тобы да, Кент тобы да 80% жинады. Расында, бір тапсырмада кенттіктер бірлік танытса, келесінде беғазылықтардың бағы озды. Бұл Жұмбақ жер 2 жобасында осал қатысушы болмағандығын тағы бір дәлелдейді. Міне, ата-аналарынан алыста бір-біріне туған бауырдай болып кеткен жоба қатысушылары бір-бірін қимай қоштасуда. Жарыс барысында қарсылас топтар атанғанымен шынайы өмірде енді олар әрдайым нағыз достар. Айвар, айвар! Сау болыңыз!